Кеше мен егіз лебізде бар ғой, Әлішер Каримов пен Гүлназ Әлімгерейге беріп жүрмін. Әлішер Каримовке өз телефонымен дауыс беріп жүрмін, Гүлназ Әлімгерейге сіздің телефоныңызбен дауыс беріп жүрмін ғой. А, сөйтіп жүрсің ба? Екеуін постоянно апта сайын өткізіп жіберіп жатырмын ғой мен. А, сен ба өткізіп Иә. жіберіп жатқан? Ай, осы жолы бар ғой, ана Мақпал мен Нұрлан Албанға сөйтіп дауыс берейікші. Өйткені ана Мақпалға жаным ашиды бар ғой. Ай, оның деген Балапан арнасында көрерменнің бәрі кішкентай балалар ғой, майда балалар ғой. Иә, олар дауыс бере алмайды ғой. Иә. Иә? Олар дауыс бере. А сенің Әлішерің деген, ой, онсыз да дауысы зор, бүкіл Тараз дауыс береді. Ал Гүлназға ше? Гүлназға бүкіл Қызылорда, келіні ғой Қызылорданың. Ақтөбе, Ақтөбенің қызы қазір жаппай дауыс беріп жатыр. Олар онсыз да шығады бар ғой. Давай осы апта ше, Мақпалға дауыс берші сен, иә? Содан кейін бір қолдап жібер де осы апта. Болды. Келесі апта қайттан өзің Әлішер мен Гүлназға бере бересің, иә?